Assalamu alaikum ağa deydi. Hakim ağalarım arak şet deydi. Bırak imandarı var deydi. Men ılgı duğutemin olardı kalay dinge imanlıkka jaqındatsam boladı deydi. Rasında endi adam akesinin, ağasının bir kateligin düzeti öte kıyın. Oğay emes. Себеп өзіңнен жасыл көн немесе өмірге келуіңе себепкер болған адамның түзелуін ықпал ету оңай нәрсе емес. Бірақ бірінші кезекте талмай күндіз-түні Құдайдан дұға қылып сұрау керек. Әкем осы ата-бабамыз жоламаған, ата-бабамыздың адал дастарханда тұрмаған дүниеден алыс болса екен деп әрдайым дұға қылу керек. Екіншіден оған әсер ете алатын адамдарды тауып, мүмкін ол нағашыңыз болар, құдаңыз болар, қандай да бір сөз өтетін адам болса, сол адамға өтініш жасап, әкеңізге, ағаңызға досы болу мүмкін. Соларға айтып, ықпал етуіне өтініш жасау керек. Сіз менің әкеме айтыңызшы, сіз менің көкеме айтыңызшы, ағама айтыңызшы деп, сол адамдарға бір өтініп, үйдің ішіндегі ахуалды терең түсіндіріп, жеткізуге тырысу керек. Үшіншіден ойлану керек, ол кісілер неге ішіп жүр? Бір ортасы себеп болып ішіп жүріп, егер сол ортадан өзін-өзі шығаруға күші жетпей жатқан болса, ол кісілерге көмектесу керек. Ана ортасының жамандығын айтып жеткізіп, бір жақсы ортаға түсуіне себеп болу керек. Мысалға мен бір жеңгемізді білем, ағамыз ішкілікке ұрынып қала беретін еді, бірақ өзі сәл жігерсіздеу жігіт болды. Сонда жеңгеміз кейде маған хабарласатын, Мұхамеджан, сіздер бәлен жерде бір ауызашар жасап жатыр екенсіздер, сол жерге ағаңды шақыршы айналайын. Сол жерде сендермен бірге отырып, бір әңгіме тыңдасын, орталарыңда болсыншы деп, қиюы келмей тұрса да соны қисындырып, жаңағы ағамызды біздің дастарханымызға ортақ қылып, сол ортада жақсы бір кісілермен танысып, жақсы әңгімелер естіп, кейін былай жетқанда өзінің бұрынғы арақ ішетін ортасынан жиіркеніп, жақсы ортаға түсуіне себеп болды. Міне, жақсы әйел еркектің есіктегі басын төрге шығарады деген осыдан деп шығады. Сол жеңгемізге Алла разы болсын, өзі жан таласып жүріп, сол ағамыздың жаңағы пайдасыз дүниеден құтылуына үлкен себеп болды. Сол сияқты бір әртүрлі жолдарын іздестіріп қарау керек. Адам баласы енді өзгерет, Абай атамыз айтады ғой. Егер закон қуаты қолында болса, мінез құлқы өзгермейді деген адамның тілін кесер едім дейді. Сондықтан адам өзгерет. Адамды өзгерту үшін Алла тағала кітаптар жіберген, адамды өзгертіп жақсылыққа қарай өзгерту үшін пайғамбарлар жіберген. Пайғамбарлардың негізгі миссиясы ол жұртты жихадқа бастау, немесе дүниенің бәрін харамға шығару емес еді. Мына дүниеде ізгілік, әділдік салтанат құру үшін әділдіктің ең үлкені болған дүние не нәрсе? Ол Құдайды бір деп танып, сол бір Құдайға ғана құлшылық жасап, Құдайдан басқа жүректерге байланып тұрған жалған құдайларды тастау болатын. Сондықтан сол пайғамбарлар бірінші бір Құдайға құлшылық жасауға шақырса, екінші адамдарға жақсы мінез құлықты, яғни адамдармен жақсы қарым-қатынаста болуды үйреткен болатын. Өзге адамға зиян бермеуді үйреткен болатын. Пайғамбарымыз алейхиссалам, адам ең жақсы мұсылман тілімен де, қолымен де өзгеге зиян бермеген мұсылман деп айтқан болатын.